Биыл сіздің студенттеріңізді екі топқа бөліп, Алматы облысы бойынша туризм саласын дамыту мақсатында өндірістік тәжірибеге жіберсек пе деп отырмыз. Ол үшін бізге сенімді талай жылдық тәжірибесі бар туристік компания қажет. Біздің университетіміздің жарғысына қайшы келмейтін, қызметтермен айналысатын компанияны тауып, өзіңіз ұсыныс енгізерсіз. Содан кейін бірінші топпен қай студенттердің баратын анықтап, олардың ата-аналарымен ақылдасып, барлығын түсіндіру қажет. Ең бірінші кезекте балалардың қауіпсіздігін ұмытпаңыз. Жарай ма? Түсіндім, Роза Маратқызы. Негізінде студенттерге шет жағасын айтып қойған болатын, олар қуанып қалатын болды ғой. Еліміздің көрікті жерін аралаған кімге ұнамасын? Жақсы, мен онда дайындыққа кірісе берейін. О, сәлем, пап. Жақсы. О, біздің аса құрметті құтқарушы мырзамыз келді. Бұл кісіге елдің өмірі маңыздырақ бізге қарағанда. Ал біз үйде отырамыз қамалып. Осы үйде бір күн адам сияқты тамақ ішуге бола ма, болмай ма? Неменеге бірденген бықсып отырсың? Ай, бықсық екен ғой. Сенің үш уақыт тамағыңды дайындаймын. Бала қарап үйде жынды болып кеттім. Асыл мен бысық дейсің. Айғайлама маған. Тамаққа деген тәбетті әдейі қашырасың ғой деймін осы сен. Және қаланың белсенді тұрғындарға қатысты енді олар игі бастаманы жыл сайын ұйымдастырып тұрмақ. Осылайша табиғат жанашырлары осыған орай өрт сөндірушілердің қатары 300-ге тарта адаммен толықты. Қазір оқиға орнында 1800-ге жуық адам, 345 техника мен 15. Сен мен адам деуден қалдың, Берік. Қызыңның жағдайын да сұрамайсың. Жақында тексеруге бардық. Анализ тапсыруды сұрат, білесің ба? Сен қай-қайдағын айта берме олай. Түймедей нәрсен түйедей қып. Жақсы қыздың жағдайы. Саған түймедей шығар. Маған олай емес. Берік, қашан болса сөйтесің бар ғой? Бота, басым дауыртпаш менің. Жұмысқа баруым керек, кешке сөйлесеміз. Алло, бәке, ассалаумағалейкум. Иә, бәрі жақсы. Бәрі біз ойлағанда жоспарлап жатырмын. Иә. Жылдыз, сәлем, қалайсың? Қоңырау шалсам көтермейсің. Егер қолың бос болса, орталық паркке кел. Біраз серуен деп қайтамыз. Сәлем, Қасым. Жақсы, өзің қалайсың? Я, мен бір шаруалармен жүрген едім. Сен қоңырауымды есіме қалыппын. Мен де паркте жүргем. Мә, жақсы болды ғой онда. Онда орталық парктегі өзіміздің орынға кел. Атамның аңыз әңгімелерін айтып беремін. Жарайды, келістік. Жақсы, кездескенше. Қасым, фантастиша! Мәссаған ұлай. Вау! Фантастиш бен батан махават болып, күніз кездесетін болған ба, қалай өз? Апама жездем сай, деу үшіме досындайды, а? Жеріп кет. Кедергі болмайық. Мән бермеш оларға, Қасым. Баяғыдан жын демес пе? Әкелерінің ақшасына сеніп қалған бәлелер ғой. Одан да сабақтарын дұрыстап оқымай ма? Жолдыз, сен ренжімеш, мен кетуім керек. Қасым, мен не үшін шақырдың онда? Әлде аналардың сөзін көтере алмай қалдың ба? Жолдыз, ренжімеш, шын менде тығыз шаруаларым шықтыр. Кейін сөйлесеміз.
Болды, балар. Тыныш. Балар, жазғы өндірістік тәжірибеге бірінші болып шығатын болғандықтан, сендерге дайындық ретінде арнайы тапсырмаларым бар. Тапсырманы тез, әрі оңай орындау үшін өз іштерінде топ-топқа бөлінетін боласындар. Тапсырман тақырыбын сабақтан соң менен алып кетіндер. Жәлем а? Жадырапай, біздің фантастиш күмен жұп болатын білетін сақтымыз, ә? Ә, білеміз. Фантастиш, сен бізді тобың аласың ба? Бізде ақша бар, көлік бар деген. Әйтпесе ана батан екеуің аштан қатып боласындар далада. Сол айтам. Марат, Мұхит, болды, тынышталамыз. Сендер мұқты болсаңдар, Стефаниді қастарына қосып алсаңдаршы. Ақыра ақшаларың бар, көліктерің бар дегендей. Бұл не қылған сурет? Бұл қазанның орны көрсетілген карта. Мүмкін бұл жерден де алтын адам табылып қалар. Ой, қойш, Қасым. Бұл жай ғана сенің қиялыңның бірі шығар. Одан да берілген тапсырманы орындайық. Шын айтам дейм. Картада оған баратын жолда көрсетілген. Міне, атам өз қолымен сызған. Мына картаны атам сандығынан тауып алдым. Атам маған өтірік айту мүмкін емес. Ол археолог болғанын ұмытпа. Менің атам алтын адамды тапқан. Есіңде болсын. Қасым, алтын адамын кім тапқанын білеміз ғой барлығымыз. Ол жерде сенің атаңның аты жоқ. Менің атам жас болған соң атын жазуды ұмытып кеткен. Әйтпесе болған сол жерде. Ой, жарайды. Бұл жай ғана сенің қиялың бір болып жүрмесе болды әйтеуір. Қиял емес, жұлдыз. Шынымен де. Кезекті алтын адам тауып алсақ. Көз алдың елестетші. Тарихта қаламыз. Иә, бәке, еш уайымдамаңыз. Қазір студенттер шақырып жатырмыз. Бірінші шарын шатқал арқылы. Иә, бәрі біз жоспарлағандай болып жатыр. Жақсы, бәке. Сау болыңыз.